Армысыздар, құрметті отандастар, 1 қазан 2023 жыл сағат Астана уақытымен 19:13 жазып жатқан бейне. Бүгінгі көтерілетін тақырып мына Халық таңдау партияның атынан мінекей мен белгілеп жатырмын. Елімізде ең маңызды тақырып мынау балаларымыздың тағдыры. Қауіпсіздік, білім беру жағынан енді қауіпсіздік жөнінде бірнеше не жасадым материал. Мінекей бүгін білім алу балаларға балалармен мінекей осы тақырыпты. Бізде конституция бойынша орта білім тегін. Үкімет қамтамасыз ету керек. Ал енді қазір былай зерттесек, біз түсінуіміз керекпіз. Мына Қазақстан Республикасының азаматтары, мінекей балалары, Қазақстан Республикасының азаматтарының балалары, балаларын тегін оқыта алмайды. Факт солай болып тұр. Де юре осылай, ал де факто осындай, сондай түсінік болады. Заңға сәйкес, былай болу керек. Бірақ факторға сүйенсек, былай екен дейді. Сондай контрастат жасауға болады. Бұл жерде мамандардың несін пікірі өте маңызды. Мен қазір сіздерге бір еліміздің азаматшаның бір осы тақырып бойынша оймен бөліскенімін мен неткім келеді. Қазір бөліскім келеді. Гүлнара Абишева Фейсбукте бар. Осындай азаматша елімізде президент Казахской лиги экспертов образования дейді, вице-президент Казахской лиги экспертов образования және де генеральный директор ТУО білім КПИ білім. Енді білімге қатысы бар екені түсінікті, парақшасына өзіңіз кіріп оқып шықсаңыз болады. Сөйтіп неке Гүлнара ханым 2 күн бұрын осындай пост жазып жатыр. В начальных классах по 40 учеников. На уроках учитель не напрягается. После обеда 20 ее учеников идут к ней на дополнительные занятия. Но уже платно. В неделю 20 тысяч одного ученика. Как вам? Бір мәселем көтеріп жатыр. Қандай мәселе? Мінекей кеше 1-ші қыркүйектен бастап ақпарат тарап жатыр. Мектептер кәдімгі резинкамен жасалған сияқты 1200 орындыққа 5000, 4000, кем дегенде 3000 тықыштап жатыр. Бүкіл Қазақстан бойынша. Сөйтіп сыныптарда 35-40 балаға дейін отырады. Осындай ахуал жағдай. Мысалы, 85-ші мектепте 8 бірінші сынып несі ашылған, 33 баладан 264 бала. Міне, бұл жерде ең басты мәселе 40 бала болғанда педагог, мұғалім қалай тұрса да білім бере алмайды. Сөйтіп қалай шешіп жатыр? Мұны сабақтан кейін ақылы консультация дейді де оқытады екен. Мына кімдер? Педагогтар. Енді қазір мына не бойынша қадыр өтейік. Чтобы было понятно, в неделю 20 тысяч теңге, жетісіне 20 мың теңге береді, ата-анасы баланы жаңағы өткен сабақты дұрыстап оқытсын деп. Біреулер айтып жатыр, Астанада 35-40 мыңға дейін барады дейді. Репетиция. Енді Гүлнара Абишева мына білім министрлігіне дабыл қағып жатыр. Комитет среднего образования, новый вице Наталья Жумадильдаева. Может уже займетесь этими вопросами. Енді кірісіндерші дейді, жай факторда констатация жасамай ғана. Кейбір мектептердің қасында, қарамағында 3-4 осындай оқу центрлер ашып қойған қастарында. Мектептен балалар шығады да, педагогпен сол жаңағы центрлар оқу орталықтарына барады. Директорымыз ашып тастаған ғой деп айтады. Әрине директорды өз атына ашпайды, бірақ бұлар байланыс қой дейді. Сөйтіп мынаны зерттеп шара қолдандыр дейді, жұмыс жасаңдар дейді. Не істейді мына министрдің жаңа өкілдері? Ештеңе істей алмайды. Ештеңе жасай алмайды. Енді мына Гүлнара ханымның жаңағы постының астында адамдар коммент жазып жатыр. Бұл да қызық, бұл да ақпарат беріп жатыр бізге. Бұл бизнестері жаңағы қалыптасқан 7-8 жыл бұрын Алматыда осылай болды дейді жаңағы.
бір директор мектептің мұғалімге кәдімгі табынып, жалынып кетпеш деп соның қырына, қабағына қарап жүретін дейді. Себебі ол педагог жаңағы ақылы репетиция жасайтын орталықтарда жұмыс жасайды. Директор кішкене қыр көрсетсе оған есігін қағатты кетіп қалады. Себебі ана жерде ақшаны үш есе, бес есе көбірек алады дейді. Иә? Сондай жағдай ол бір күн пайда болған жоқ деп тұр. Нурия Жолдасова айтып жатыр. Мынау ақылы жаңағы репетицияға барғандарға көзқарас басқаша болады, ал ақша төлемегендерге басқаша болады. Бұл мафия ғой дейді. Нұрзия Тілеуқабылова. Материал дұрыс бермейді шығар дейді жаңағы. Сосын жаңағы репетицияға бар дейді. Ал ол жерден бала шаршайды ғой дейді. Ұйықтамайды. Әрине, педагогика жақсы, мектептен шыға бер, шықпай-ақ жаңағындай қосымша жалақы табады дейді. Бұрынғы қалыпта жасау керек қой дейді жаңағы не, тексеріп. Ал бұларда қайдағы тексеретін? Мен қойдым ғой материалды, қазір тағы да мынаны көрсетейін, иә. Мына Азаттық 15-ші 42 күн шығарды материалды. Неке. Төрт мың 600 бала оқиды. Сегізде келеді де, 11-ға дейін ғана оқиды, қараңыздар. Үш сағат. Сосын екінші смена, сосын үшінші смена тартылады, кәдімгі конвейер. Бұл жерде олармен айналысатын уақыт жоқ. Иә, солай жаңағы баратта сосын сабақтарын өткізгеннен кейін педагогтар барып жаңағы оқу центріне ақыға ақша төлеткізіп, бір жетісіне бір балаға 20 мың теңге, бір жетісіне сонда бір сыныптан олар алып тұрады 400 мың теңге дейді жаңағы. Мәселе достар, біреудің ақшаның саны ғана емес, мынау жүйе, система қалай істелінген. Мектептерде балалар көп, педагогтар үлгермейді, бірақ мектептің қасында оқу центрі бар, жеке меншік, ешкім жаңағы тиім салмайды, заң бойынша бұрын жоқ, жаңағы незаконный предпринимательский деятельность ештеңе жоқ, барады да, олар ешкім тексермейді. Негізінде мына педагогтар мафияның мүшесі. Олар салық та төлемейді. Мен бір қызықты айтайын. Мысалы, сіздер бір табыс жасап, репетитор бірінші жасаймын десеңіздер, ақша төлейді. Мұнаға ешкім тиіспейді, себебі біздің педагогтар, мына сыбайласқан қылмыс топтың мүшелері, бұлар ең басты қылмыс жасап береді, мына президент әкімшілігіне, дауыс ұрлап береді, президенттікке, парламенттікке болды. Сөйтіп бір-бірін қарға қарғаның көзін шықмайды деп, иә, педагогтар аналардың мүдделерін қорғап тұрады, Тоқаев бұлардың жалақысын көтереді, 300 мың, 500 мың береді, оның сыртында сіздердің балаларыңызға міне осындай елде ахуал туғызып, дұрыс сабақ бермейді де қалталарынан сыпырып алады. Сөйтіп 3 сағаттың ішінде балаларыңыз ешқандай білім алмайды. 1000 бала оқитын мектепте 4000 бала оқығанда қайдағы білім? Иә. Ала алмайды. Алам десе ақшаны төле, бала ақшаны төлеп алу керек. Сөйтіп мынау тегін білім берумен қоштасықты кесе болады. Бұл констатация факта. Енді мына Асия Арсымова айтады, педагогтар сынамаңдар, мектепте 40 адам болса не істейді дейді. Мәселе бұл сынап тұрғанда педагогтар неге көтермейді? Бұл бір күн ішінде шыққан жоқ қой. Мына жүйе, мына билік ауыспағаннан Назарбаев отырды шіріп, нетіп, сасып 30 жыл. Я енді Тоқаев 4-6 жылдың ішінде ештеңе неткен жоқ. Ешқандай ой, идея, жоспар. Иә, педагогтар не істеп отырды? Неге дабыл қақпады? Ал бұларға қазір бақыласаңдар, мына ахуал педагогтарға пайдалы. Пайдалы. Иә, 40 баланың ол орамын жасатып, прессинг өткізеді де, сосын 2-3 сағат, иә, бір сынып бес қой, бірнеше сынып алады олар. Бірнеше сынып алады, иә. Сөйтіп Тоқаев оларға 500 мың теңге береді. Мына жерден сіздердің қалталарыңа сыпырып алып, 1,5 миллион теңге алып тұрады да, мұртын болып та кеспейді дейді жәнекей. Қазақша айтқанда.
Кембридждің жаңағы несін келтіріп атыр, Кембридждің технологиясын. Кембридждің жаңағы тәсілі сабақ беру 15 бала сыныпта болу керек. Арғысы 16. А біздегі 40 баладағы Кембридж түгілі мынау баяғы Совет одағының бағдарламасын ала алмайды. Қайдағы Кембридж? Сағым Нағашыбаева. Енді мынау 20 мың теңге кімнің педагогтың қалтасына кетпейді. Әрине, бұлар мафия болады жаңағы. Орынбасарлар бар, директорлар бар, иә. Тек қана бұл емес, білім саласының басқармалары бар, басқалары көзін жұмып тұрады. Иә, бұларға сонда жағдай жасатып тұрады. Салық комитетінің адамдары бар. Олар да салық төлемес үшін, иә, мыналардың мысалы, бұл Совет одағынан келатқан сондай былық мафиялары бұлардың, иә, сол анау келатқан Совет одағынан. Жалпы мынау мектептердің тактикалары, мынау линейка өткізу, завуч, тәрбиеге салу баланың намысын сындыру, сол баяғы орыстың фашистердің системасы. Роняй смирно равнение на середину. Товарищ директор школы, Кольцовская средняя школа номер 5, на торжественную линейку, посвященную началу нового учебного года, построена. Военный руководитель школы, капитан Швецов. Школа вольна. Школа роняет под знамена комсомольской организации и пионерской организации имени Героя Советского Союза Николая Анатольевича Шорникова смирно равнение на знамя. Мен мынаны, достар, неге қойып отырмын? Ностальгия емес қой әрине. Міне, мына совет системасы, жүйесі совет білім саласында. Жаңағы военрук, жаңағы не политологтар бар. Мына балаларды зомби қылып шығады. Пионер, комсомол, октябренок дейді. Жаңағы біздің батыр анау соғыста қайтыс болды деп сөйтіп, бұларды кәдімгі анау вахабиттер сияқты дайындап идеология жағынан. Қазір бақыласаңыздар, орыстарда мен бірінші етіп қойдым ғой. Балабақшадан бастап мен олай балаларын. Балабақшадан. Сосын мынау линейка тартылатып, линейка. Иә, әлі күнге дейін бізде де бар. Мен мінекей мынау салыстырайын қазір сіздерге келтірейін. Мысалы, мен екі балам біреу бітірді, қыз бала мінекей биыл мектепті. Екінші мінекей кіші ұлым Абай 7 жаста 2015 жылы туған, иә, мінекей 15-ке қазанда туылады. Сөйтіп ол қазір бастапқы мектепке барады. Бастапқы мектеп. Айырмашылығы мен келтірейін дегенім, қалай негізінде болу керек мынау. Бастапқы мектеп 1-4 сыныпқа дейін. Қараңыздар, иә. Бір сыныпта, бірінші класс болсын, сынып болсын, екінші, 3 класс мектепте. Сөйтіп 4 сынып, 3 класс көбейтсеңіз, не бары мектепте 12 сынып. 12 сынып, қараңыздар. Бізде Қазақстанда мінекей бірінші сыныптардың өздерін 33 жаңағы балалардың саны, жаңағы көрдіңіздер ғой, 30-33-тен айырмашылық, иә. Міне, жаңағы Италиядағы келетін болсақ, Абай мінекей 3-ші сыныпта оқиды қазір, сыныптарында 16 бала. Мұғалімдері, педагогтары ағылшын тілі, математика, география, итальян, история. Ағылшын деген қосылған, бұл ата-аналары өздері жаңағы Кембридждің несін бағдарламасын қосымша жасандар деп, сөйтіп олар мектеп шешім шығарды, 50 евро ата-ана бір жылға төлейді. Сөйтіп Кембридждің бағдарламасын кіргізді бұлар. 50 евро бір жылға, бір балаға. Қалған бәрі тегін. Ешқандай анаған ақша, мынаған ақша, мінекей 5 жыл тұрып отырмын ғой. Ешқашанда айтқан емес. Анаған ақша керек, мынаған ақша керек. Ешқашанда бір линейка болған жоқ. Бір де линейка ешқашанда болған жоқ. Бірінші емес, бұларда 11-ші қыркүйекте ме басталды сабақтары. Алып келеді балаларын жаңағы
мұғалімдермен құшақтасып алып кетеді, ешқашан да жинемайды, ешқашан баланы тәртіпке салмайды, жоқ ондай. Ол мынау линейка өткізу, тәртіпке салу, әсіресе мінекей мынандай әрекет жасау, мынау кешегі Ақтаудағы қызымыздың жаңағы айтқаны. Мен қазір жылағым келіп отыр. Мен жылап салатын болсам, сол кезде қызықтың көкесі басылады. Жалмай отырмын просто, мен намысыма тиіп кетті қатты айтқан сөздерім. Бірақ олар қалай ол штраф салады маған, қалай ол мені жарысқа жібермейді, қалай олар маған осындай сөздер айтады. Жоқ, е, добивать етеді бізді. Добивать етеді деген неке, баланы сындырады деген. Не, бұл система ретінде. Мынау кімдерде қолға алған, мінекей мынау мектептерде біздің жаңағы завуч, начальник военной подготовки орыстардың системасы айырған жоқ. Сол педколлективтер бәрі, директор, педколлектив, акиматқа толық бағынады да, сосын бұлар жаңағы пропаганда жасап балалардың миын улайды да, зомби қылып өсіреді. Міне мәселені жатыр. Енді мынау Италияға керек, иә, Абайдың мектебі мінекей 5 жаңағы педагог аталған ағылшын, математика, география, итальян, история 3 сынып, сол 3 сынып соларға бағынады. Кезекпен кезек соларға басқарып тұрады. Класс жетекші жоқ. Әр сыныпта көмекші болады. Маэстро ди састенио дейді. Но балаларға көмектесетін. Кейбір балалар үйренетсе үлгермейді, я кейбір балалар мысалы кейін жаңағы қалып қояды, я сабақтарын көмектеседі қасында отырып, туалетке дейін алып барады. Мінекей, класс сыныпта отырады сондай бір әйел, маэстро ди састенио, сөйтіп балаларға көмекші ретінде, апекун ретінде. Бірінші сыныптан бастап, жаңағы төртінші сыныпқа дейін, әр сыныпта отырады. Үкімет оған ақшаны төлеп тұрады. Міне жаңағы кейбір балалар үлгермейді дейді ғой. 16 баладан аспайды, педагог өз сабағын береді. Және де бір маэстро ди састенио отырады да, балаларға кім үлгермей жатыр, кім басқа түсінбей жатыр. Мектепте ешқандай анжаққа бармасын, ап дегенде солай көмектесіп тұрады мінекей. Төртінші сыныпқа дейін оқиды мінекей. 1, 2, 3, 4 қоса. Ол бастапқы. Одан кейін жаңағы медиум деген басталады мектеп. Бұл медиум деген средняя школа дейді, иә. Төртінші сыныптан 4, 5 мінекей, 5, 6, 7, 8 медиа школа. 4 жыл оқиды. Қараңыздар, мынау бастапқы мектеп, начальная школа, ол бөлек ғимарат. Келесі 4-ке дейін, 1-ші мен 4-ші сыныпқа дейін. 5-ші, 6-ші, 7-ші сынып медиа школа, бөлек ғимарат. Оны бітіргеннен кейін, мына гимназия дейді, ол жоғарғы кластар, сыныптар. 9-ші, 10, 11, 12, 13, 13 жыл оқиды. 5 жыл, иә. Бұлар лицей бөлек ғимарат. Сөйтіп жаңағы 3 мектептің балалары бір-бірімен араласпайды. Жаңағындай айтқандай, дедовщина, жаңағындай мына мысалы мен кеше қойдым ғой материалды. Мына не баланы зорлап кетті. Қазақстанда, Алматы қаласында элитный, частный деген мектептің өзінде баланы зорлап кетті мінекей. Жоғары сыныптың балалары. Қараңыздар. Бұнда бұның мәселенің алдын алумен айналысады. Иә, мынау жоғары сыныптың балалары кішкентай балалармен кездеспейді. Бірінші, төртінші сыныпқа дейін бөлек жүреді. Ал жаңағы айтқандай 5, 6, 7, 8 бөлек, 9, 13-ке дейін бөлек. Мінекей. Бұл қиын емес қой. Мысалы, сол жаңағы кім 30 жыл Назарбаев жүрді талтандап. Мынау Тоқаев 4,5 жыл мінекей талтандап, иә. Мен 18 жылы бағдарламаны жаздым. Сонда жазғаным бар. Мынау біз Финляндияның системасын, жүйесін алуымыз керек. Мектепте балалар қалай тәрбиелеу керек. А бұлар қандай да алып тұр? Мінекей қасыңыздар орыстықын алып тұр. Бізде де балабақшаларда да анау орыстың киімін кигізіп алады да, сосын көзді бояштық жасап алдаған бол қазақтың патриоты деп анау Георгий Скелентон алады да, қазақтың туын қоя салады. Ал жалпы технология сол.
соғысқа дайындау, жаңағы пропаганда, орыстардың жаңағы соғысты өлген герой, батырларды насихаттау, сол Алия Молдагулова, Мыңшық Мәметова, ол қазақтың батыры емес, ол нағыз орыстың жаңағы геройлары. Бүгін мінекей соғыс болып жатыр, Ресей мен Украина, қазақтар Астрахан, Волгоградтан барып, анжақты өліп жатыр, оларға омбыда, Астраханда не салып, ескерткіш салып, герой ісін деп, иықтан қағатты, әкесіне 1000 рубль берем ба, Лада Калина береді, қайқайтып жүреді. Міне пропаганда, неде жатыр. Осы достар, көп әңгіме қылмайын, ең басты тақырып көтерейін деп атқаным, мінекей, біз осылай саясатқа қатысымыз жоқ деп жүргенде, сіздер, міне, балаларыңызды тегін оқыта алмайсыз. Мынау ырымын жасатып оқытып атқаны, бұл оқытқаны емес, бұл, бұл алдау. Бұл жаңағы сіздер бәрібір мінекей ақша төлемесеңіз, балаларыңыз білім ала алмайды. Ал ақша төлеу жаңағы айтып отыр ғой, мінекей. Гүлнара Абишева 20 мың теңге жетісіне. 3 сағат ішінде 40 балаға бере алмайды білімді. Ал сондай ахуал солай жасаған, енді барда анау не сол ғимаратта болады, не соның қасында мектептің 3-4 орталық бар білім беретін, сол педагогтар алысқа бармай, сол жерге барады да, дайындайды, ақша төле. Бұл не? Тоқаевтікі емес, Назарбаевтікі емес, бұл сенің қазақ немқұрайлығын, саяси сауатсыздығын, батылсыздықтың ақысы. Бәріне біз төлейміз. Үзін сөзінің қысқасы, достар, күрес жолына шығайық. Мінекей, мына карточка, фотография мен жаңағы өзімнің жаңағы неден шығарып жатырмын, халық таңдау партияның бүгінгі күні қатарына кірген 1954 адам. Қиын емес, көріндер сынап мені, міне мына ұсынысты қабылдаңдар, мынаны толтырыңдар анкетаны, 1954-ті 50 мың қылайық. Бұл айтып жатырмын тағы да, бір айдың ішінде мына ахуалды өзгертуге болады. Ал жаңағы кім Абишева ханым Гүлнара кімге хат жазып жатыр ғой мінекей, министерство просвещения бейтіндер сүйтіндер деп, ештеңе істей алмайды. Ең үлкені Тоқаев істей алатыны, министр дауысы расталады, болды. Кішкене деңгейін ол кабинет министров тауып тұр мүмкін, ал бұның беделі түскеннен кейін Путин мына Тоқаевтың өзін алып тастайды да ФСБ Тасмағамбетовті қоя салады. Міне, сөйтіп біз жүреміз үш тіректің арасында адасып. Саяси сауатты болмасаң, ешқашанда мына елдегі тығырықтан шыға алмайсың. Саяси сауатты болыңдар. Саяси сауатты болып, халық таңдау партияны қолдап атсалысыңдар. Тек күресіп қана өз мүдделерімізді қорғай аламыз. Жаса қазақ, еркін қазақ.